Бәріміз бай, қуатты болайық ағайын. Бұл ықылас. Ақ пейіл, нұр тілеу. Бүгінгі нұр тілеудің төріне Қазақтың алтын асықтай ұлдарының тағы бір марғасқасын шақыруды жөн санадық. Лев Толстой адамның бәрі жұлдыз, бірақ жарқырап жану әркімнің қолынан келе бермейді деген екен. Ал Кемеңгер Абай хакім өзінің қара сөздерінде қазақ мақал мәтелдерінің арасында түкке жарамсыздары көп деген секілді ой айтып, оны нақты мысалдармен сынайды. Айталық, жарлы болсаң арлы болма, немесе атың шықпаса жер өрте. Атадан мал тәтті, алтын үйден жан тәтті, тағы сол сияқты қол жатыр. Біраз мақалдардың не құдайшылыққа, не адамшылыққа жарамайтыны қалай деген сұрақ қояды өзінің 5-ші және ұмытпасам 29-ші қара сөздерінде. Қайта қараңызшы, қарасаңыз сізде көзіңіз жетеді. Сондай заманауи көшке ілесе алмай қалған мақалдың бірі меніңше, асық ойнаған азар, доп ойнаған тозар. Ойталапай. Бүгінгі студиямыздың төрінде футбол тарихында Қайраттың қара құлпы атанған аңыз адам, аңыз қақпашы, Қазақ СССР-дің еңбек сіңірген жаттықтырушысы, белгілі футболшы, Қазақтың Құралбегі, Құралбек Досжанұлы Ордабаев. Жоғаршыңыз. Рахмет сізге. Келгеніңізге уақыт тауып. Осыдан жарты ғасыр бұрын ол бір футбол маусымында 16 пенальти қайтарып, одақ жанкүйерлерін тамсандырған, Қайраттың намысын қолдан бермеген қақпаның құлпы Құралбек. Қайраттың қақпасына сіздің сұңызда ел доп соғылмай әуре болғандығы жайында сөз айтатын шығармыз деп ойлаймын, сөзді бүкіл содан да бастамын мүмкін, бірақ мен бүгін сіздің ой қақпаңызға сұрақтан гол соғуға тырысамын. Жарайды, келістік. Сіз жауап беріп көріңіз. Кеңес дәуірінде әлемнің ең үздік футболшыларының бірі, кеңес футбол біріншіліктеріндің қарсыластар қақпасына 211 доп соғыпты дейді Блохинді. Сол айтыпты сізге. Қайраттың қақпасына гол соққаным есімде жоқ, Құралбек мақты қақпашы болады. Нәсіресе ол пенальти қайтарудың құдайы еді деген екен. Бұны білетін шығарсыз, иә? Иә, дұрыс. Ал сіздің есіңізде бар ма, жалпы Қазақстан құрамасының қақпасына сіз қорғап жүрген кезде қанша гол кіргізіп алдыңыз? Соның ең есіңізде қалғаны бар ма, айтпесе? Ұлттық команда емес, Қайрат футбол клубында ойнап жүргенде, ол кезде совет ел еді ғой. Иә, кеңестік жүйе. Кеңес уақытында еді, сонда менің 220 ойынның ішінде 200-ге жуық доп жіберіп алғаным ол рас. Енді ол кезде ойын өзгеше еді. Ол кезде жаңағы халық стадионға көп келуші еді, жанкүйерлер көп болушы еді. Бірақ сол жанкүйерлердің көңілінен шығу үшін мен әрдайым осы қақпада Қазақстан футбол клубының, Қайрат футбол клубының қақпасын мықты ұстап үлкен жаңағы жолға шықсам деген оймен әр ойынға сондай жаңағы гол жібермеудің жағдайын ойлап шығушы едім. Гол жібермеу деген бұл басқа қонған бақ па, жоқ әлде бұл қалай болғанда да шеберлік? Бұл енді қалай анықталды, мысалы сізге ішкі сезіміңізде сондай не бар? Қалай доптың траекториясын анықтайтын? Бұл жерде, өнермелде. Бұл жерде жағыз мен емес қой, команда. Жоқ, ол жен, ол пенальти жаңа айтып отыр. Ол пенальти, ол өзгеше. Пенальти 1972 жылы осы Совет Одағының федерациясы көп ойындар жаңағы келісім болды.
Ұтыс жағынан да келісім болды, ұтылу жағынан да келісім болды, тең ойнау да болды. Келісім болғаны қалай? Келісім болғанда сен осы, мысалы біз Алматыда сен ұтамыз, біз анада ұтыламыз деген бір сондай бір... Солай ма? Сондай бір не болды уақытысында. Ол сол сондай болма үшін біздің жаңағы Совет Одағының федерация футболасы 11 метрлік жаңағы ойынды сондай бір тәртіпті правиланы шығарды. 1972 жылы, 73 жылдары осында жаңағы команда жақсы ойнау үшін, мынау деге стадионға жанкүйерлер көп жинау үшін осы 11 метр дегенді біздің жаңағы Совет Одағының федерация футболасы шығарды. Сол кезде мен бүкіл дүние жүзіне, бүкіл Қазақстан, бүкіл Совет Одағына белгілі қақпашы болдым. Мен бір сезонда 16-11 метр білем. Ұстадым. Оның 2 11 метрді мен ойын кезінде ұстадым. Қалғандары енді ойын біткеннен кейін жаңағы 5-5-тен ұрады. Тебеді. Сол кезде адам өзінің жаңағы шапшаңдығы, одан кейін мен жаңағы допты, мына допты әкеп қойып, былай қимылының бәрін өзім байқап, сезіп отырамын. Ішкі түйсік деген болады екен ғой. Ішкі сезім болады. Одан кейін жаңағы біз енді... Алғашқы алшыны қойдық. Қазақ футболына біз көп білеміз, легионерлер шақыру қазір үлкен үрдісіл модаға айналды. Құралбектің пікірі осы туралы қалай? Осы пұшпаққа бізді жеткізе қоя ма? Қазақ футболын өсіре ма осы? Енді қазіргі кезде, енді осыдан бір 5 жыл бұрын легионерді шақыруға мен қолдаған едім. Себебі, шетелден келген ойыншы, легионерлер, олардың жаңағы ойын тактикасы, ойын жаңағы тәртібі, өзінің жаңағы балдарға дейтін жаңағы үйрету жағы көрсін. Себебі көбісі мына енді біз Еуропа жақтан шақырды ғой легионерлерін бәрін. Олар енді аздап болса да бізден қарағанда мынау футбол жағы азырақ дамыған футболшылар бізге Қазақстанға келді. Қазақ футболының шеберлігінің нашар екендігін мойындау емес пе? Жоқ, солардың үйренуі еді. Енді үйренсек енді мойындап тұрмыз ғой, сенен үйренейік. Ол шақырғандардың ортасында, мысалы менің білуімде өз елінде керемет болған футболшылар емес, орта футболшылар. Солайды сонда болған футболшылар деп бізге. Сізге мен қосыламын. Да? Рахмет. Сізге қосыламын. Бірақ қанша да болса да біз жекеменшік ел болғаннан кейін, тәуелсіз ел болғаннан кейін, өзіміздің чемпионатымыз өткізгеннен кейін, біз шамалы жаңағы Еуропадан, Азиядан ойыншыларды шақырып, жаңағы біздің жас футболшылар соларды көріп, үйренсе деген біз не деді? Ал енді осыған қосымша сұрақ шығады. Үйренсе деген не? Былай жалпы мақсат дұрыс секілді көрінеді маған. Иә. Ал мен білетін бір мәселе бар. Шақырған легионерлер сіздердің Қазақстанның қарадомалақтарының алып отырған қаржысынан әлдеқайда көп қаржыға келеді. Анық қой? Иә. Анық. Ендіше сол қыруар қаржыны қыдырман футболшыларға бергеннен гөрі мен легионер дегенді қыдырман футболшы деп отырмын. Қыдырман футболшыға бергеннен гөрі футбол отандарына біздің қазақты қарадомалақтарын жіберіп, мен білем Бразилияға біраз адамдарды жіберген. Тура сол секілді Европаның нүктелеріне жаңағы қаржыны соған жұмсап, сонрадан барып үйренсе қалай болар еді. Аналар келіп бізге үйреткеннен гөрі біздің балалардың ықыласы жақсы болмай ма? Барса, ел көрсе, футбол көрсе, бұл мәселеге Құралбектің пікірі қандай? Нұреке, қазіргі кезде біз қазір енді шет елдегі легионерлерді азайтсақ деген ойдамыз. Мен өзім ойдамыз. Түсінікті. Ақырындап азайту керек. Ал енді жаңа мен айтқан идея дейінші. Ойға қалай қарайсыздар? Адамдарды жіберу немесе өзімізде тәрбиелеу мәселесі. Мысалы бізде жаңағы Бразилияға жіберді. Иә. Біз нәтижесі қандай болды? Нәтижесінде енді төмен. Төмен. Жіберетін адам таппағанбыз ғой. Жоқ, жібергенде
жібергенде біздің балдар барды. Мысалы, саны 28 адам. Бразилияға 28 адам жіберді? Иә. Екі жылда 28 адам барып тұрды. Футболшылар. Кезек-кезек барған екен. Иә, кезек-кезек барып тұрады. Ал жылдың ішінде қазір сол балдар есептеңіз, әр екі жылда 28-ден барса, қазір бүгінгі күні 100-ден асып отыр. Бір ойыншы жоқ лигада ойнайтын. Мал керек болса. Себебі іріктеу кезінде басқа кісілердің балдары кіріп кетті. Түсінікті болды. Баратын футболға ыңғайлы баладан көрі, соңында тіреушісі мықты, ақшасы бар адамдардың балалары кетті. Балдары кіріп кетті. Қазір енді ол тоқталды. Қазір жоқ ол, бітті. Өзі тоқталды? Ол қазір... Жіберу тоқталды мен жоқ? Жіберу тоқталды, иә. Қазірлі бір ұйымы, орталығы, академиясы ондай жоқ па? Қазір кезде Қазақстанның федерация футболысы сонда бір қазір клубтарға әрқайсына ереже қосып отыр. Әр клуб өздерінің жан академиясын ашу керек деп. Жеке-жеке? Жеке-жеке ашу керек. Өздері, әр клуб. Балдар тәрбиелеу керек. А ортақ бір қазақстандық шаруа жасауға болмайды? Ондай болмайды. Себебі қазір әр клуб өзімен өзі. Әр облыс өзімен. Бұрын біз ойнап жүргенде барлығы қайратқа көмектесіп, бәрі қайрат десе, бәрін жаңағы жеген асын қойып, балдарын беріп. Қазіргі кезде әр облыс өзінің жаңағы футболын, өзінің жаңағы командасы, мына облысы, мына облыс жоғары болса деген әкімдердің өздерінің арасындағы сайыстар. Ол қаншалықты дұрыс? Қазақстан деген ел бар. Футбол деген әлемде елдің ең көп қызығатын спорттың түрі екендігін мойындап отырмыз. Бәлім бе, қаржы төліп легенерлер шақырамыз. Сөйтіп отырып, біз бір 20 адамды, 30 адамды, 50 адамды дайындайтын қазақстандық академияның болмауын қалай сөйлем? Жоқ, қазір біздің өкіметіміз тек қана клубтарға беріп отыр, барлық жағдайды. Жалпы, Құралбек Ордабаевтың өзінің пікірі бойынша қайсы дұрыс? Қазір кезде әр клубтың өзінің академиясы бар, ол дұрыс болады. Себебі әр клуб өзінің қаражатымен жаңағы балдарды дайындайды. Сол балдар ертеңгі күні сол клубта ойнайды. Ойнамаса басқа клубқа барып ойнайды. Ал Қазақстанның құрама командасында кім ойнайды? Соларды дайындау, соларды өсіру деген Қазақстанның ұлттық құрама командасында бізде премьер лига бар, 12 команда. Соның ішінен бізде главный тренер бар сборная команда. Жоқ, түсінікті. Иә. Сол өзі іріктеп алады. Ұлттық құрама командасын жақсартудың төте жолы өздері дайындайтын жаңағы әрбір облыс дайындаған секілді ұлттық команданың дайындайтын академиясы жоқ па? Ондай жоқ Қазақстанда. Бұрын бар еді. Бұрын бізде ол нәтижесі болды. Ол бар еді. Ол енді қазір енді барлығы өздерінің жаңағы шаруасымен өзінің жаңағы облыстар клубтармен ие болғаннан кейін. Мен кешірім сұраймын сізден. Бізде қазақ футболының оңбай тұрғанының себебін біз мен қазір түсініп отырған секілді. Республиканың өзінің академиясы футболдан жоқ қазіргі кезде. Бұл жақсы ма? Ну, қазір кезде енді мүмкін қаражат жағы мүмкін солай, бірақ әр клуб өзінің жағдайын ойлау керек. Әр клуб бүгінгі күні 12 клуб ойлау керек екен, рас. Иә. Әр клуб өзінің жаңағы қаражатына қарап жас балдарға академия. Бірақ менің ақылыма сыймайды. Ұлттық намыс, ұлттық құрама командасының жағдайын бірінші кезекке қоюдың орнына біз анамен ойнағымыз келеді, Еуропамен ойнағымыз келеді деген амбициямыз не керек онда? Жоқ, ерде біз енді ол... Өзіміздің орық қазанымызда қайнай берсек жарайды екен ғой, сыртқа шықпай қой керек екен ғой. Жоқ, енді ол Европа бар. Биыл енді қараңыз, осы соңғы қанша бір 5-6 жыл болды, біз қазір шетелге шығып тұрамыз. Лига Европа бар, Лига чемпионы бар. Жақсы нәтиже көрсетіп отыр. Мысалы, Қайрат та, Астана клубы да жақсы ойындар көрсетіп отыр. Мен білетін парадокс бір мәселе бар. Ол қанша әрекет жасап жатсақ та, жаңағы әрекеттердің арасында маған түсініксіз секілді мәселелердің 30 жылдан бері лесіп келе жатқандығы біріншіден. Екіншіден, қанша сынға ұшырап жатыр осы футбол. Мүмкін осыдан кейін барып шығады да, доп тебу өнері қазақтың маңдайына жазылмаған өнер шығар мүмкін. Мүмкін қазаққа оның барын қойып-қойып оған қаржы жұмсағанша басқа мен шұғылданып дұрыс шығар. Бұл футбол дүниежүзіндегі бірінші вид спорт.
футбол. Қазақстанда футбол өсіп кетер жоқ деп айтуға болмайды. Қайдан өсіп, мен сұрағыма жауап беремін. Сіз айтып отырсыз. Қазақстанның құрама командасында жағдай жасалмай отырып, әркім өз облысын жөндеп алсын, соның ортасынан таңдап ала саламыз деген бұл қандай көзқарас? Бір сыпыра академия ашайын десе, ол республика ондайға мүмкін ашам десе ашуды жағдайы бар, бірақ қазіргі кезде оның қажеті жоқ сияқты. Жарайды, рахмет. Онда басқа жағынан келейік. Егер мен жаңылмасам, Ордабаев алдымызда отырған 22 жасында еліміздің сол кездегі кеңестік жүйенің ең үздік футболшыларының қатарында аталды. Дұрыс айтып отырмын ба? Дұрыс. 22 жас. Ол біріншіліктің деңгейі халықаралық сайыстарға жете қабыл етті деп ойлаймын да мен. Бізде жас футболшылардың шеберлігін шыңдау жұмысы жалпы өзі Құралбекті қанағаттандыра ма? Шыныңызды айта аласыз ба? Жоқ әлде қалай болғанда да жаңағы қазақи мінезді қарап, бізді тыңдап отырған басшыларға қарап абайлайсыз ба? Жоқ, бүгінгі күні Қазақстан футбол федерациясы өте бақытты жұмыс істеп келатыр. Ал жаңағы сіздің айтқан неңізге мен 50-50 отырмын. Бұл футболда бүгінгі күні жас футболшылар тәрбиелеу керек. Бұл біздің келешегіміз. Жалпы қазақ футболының келешегіне Құралбек сене ма? Мен сенемін. Құда қаласа, 15-20 жылдан кейін біз жаңағы үлкен Европа дүниеге... Неге сүйенесіз осыған? Сенудің ар жағында не тұр? Бұл айтауыр жаңағы бір намыстың шаруасы ма? Жоқ әлде қазақ ұлтына сенгендіктен бе? Мен мысалы футболдың болашағына күмәнмен қараймын, мысалы мен жеке басым. Боксқа, жеке адамдардың өзі ғана қатысатын спорт түрлеріне қазақ намысын бермейтініне күмәнім жоқ. Ал көпшілік ойнайтын ойынға халқымыздың осыған икемі жоқ па деп ойлаймын. Онда икемі жоқ. Қазіргі кезде мен жаңағы сенем деп отырған себебім, қазіргі кезде Қазақстанда мынау футбольный центр деген ашылып жатыр. Әр клубта өзінің академиясы бар, группа подготовкасы бар. Сол әр клубта академиясы бар деген сөзге сонша қарным ашып отыр да, өзі мына марқұм Тимур Сегізбаевтың өмірден озғанына 4-5 жыл болып қалды ғой. Сол кісінің атындағы академия бар еді ғой. Ол қайда? Ол бүгінгі Алматыда, бұл Қайрат футбол клубының Боранбаев Қайрат Советович деген азаматтың жекеменшік клубы. Сол клуб Тимур ағаның атын беріп отыр академияға. Сол академияда бүкіл Қазақстанның жақсы ойыншыларын теріп-теріп сол жерде. Мен бағана Мирозын сұрап отырған жоқ па? Енді өз соған келетір ғой. Облыстан жақсы ойыншылары жаңағы біздің тренерлер барып тексеріп көріп, жаңа интернет алып келеді. Қай кластан бастап мектепте оқиды ғой олар? Олар облыстарда мектепте оқиды, бірақ Алматыда 12 жастан қабылдайды жаңағы. 12-ден жоғары қаратай. 12-ден жоғары қаратай. Нешеге дейін? 18-19 жасқа дейін. Мектеп бітіргенше. Бұл қай жыл басталды? Бұл осыдан 6-7 жыл бұрын. Оның нәтижесі бар екен ғой. Нәтижесі өте мықты, керемет. Сол мектепке келген балалардың алды қазір ойынға шықты ма? Қазіргі кезде Қайрат футбол клубында 7-8 ойыншылар ойнайды. Тағы да басқа ойыншылар аренда ретінде басқа облыстарға беріп отырмыз. Басқа облысқа барып ойнайды. Жаңағы академияны бітіргендер? Бітіргендер, иә. Сонда жаңағы біз жаңағы академия, жаңағы Қайрат футбол клубының жасап отырған академиясы басқа клубтар жасаса, нұр үстінде нұр болады. Қазір бір-ақ рет бірінші осы Қазақстанда, Алматыда Қайрат футбол клубы сонда академия ашып отыр. Мен осыған қалай да бір алшы қойғым келіп отыр, осы бізге керек дүние ме деп ойлаймын осы. Өте керек нәрсе. Ең есіңізде қалған ойын, 250 ойынның ішінде бәрі бірдей бола қойған жоқ шығар, есіңізде қалған ойын болды ма? Қай жылы, кіммен? Москвада біз Қайрат футбол клубы Динамо Москвамен ойнадық. Бұл қай жылы еді? Қазір есімде жоқ. Сол кезде Геннадий Евражухин дейтін шабылшы бар тұғын Динамо Москвада. Соның ойын өткізгеніне 200 ойын болды. Сол күні біздің Қайратпен 200-ші ойын болды. Сол кезде біздің қақпаға 1 метр төреші берді. Евражухин кеп соқты, мен ұстадым сол топты. Міне.
сол кездегі саясатқа байланысты ол гол кіргізу керек еді. Ол соғу керек еді. Енді ол мен ұстап алдым. Бақытым білдім жаңағы топтың. Топты секірдім, ұстап алдым. Одан кейін ойынның алдында оған үлкен бір торт әкеп берді. Yeah. Енді бір метр шығарын бектеген. Yeah, yeah, yeah. Елдің алдында. Елдің алдында берді. 200 ойын ойнаған бір клубта бұл үлкен нәтиже, жақсы нәтиже. Әрине, әрине. Соны құрметтеп, жаңағы футбол. Сол құрметтеген үлкен ойыншының пенальтиге қағып алдыңыз. Қағып алдым. Біз сол ойында тең ойнадық. Бірде бір. Бәрекелді. Бәрекелді құрметтеп. Сол еске қалды. Екінші еске қалатын, енді мен өзім жаңағы Алматы қаласында Днепропетровск болды. Иә, білем. Сол команда біз ойын тең-тең ойнадық. Сөйтіп 15 ұтармен, 5 жаңағы 11 метрден мен біреуін ұстап ала алмадым. Ал керекпіз. Вот, біз ұпай жіберіп алдық. 11 метрмен ұтқан команда бір ашко береді. Сол ашкоға біз ие болмадық. Сол кезде мен есімде қалды да, сонда қанша секірсең де жаңағының ойыншылары менен мықты болды. Мықты болды деген сөзге мен тағы бір алшы қояйын. Мойындауды менің ойымша өнер. Сізді ұлттық доп спортының ардагері деп жүрміз ғой. Футболдың ардагері деп жүрміз. Дұрсақ. Осы ардагер дегенден гөрі қазақ футболының ақсақалы дейтін жасқа келдіңіз, 70-ден астыңыз. Ендеше, ақсақалдық пәтуаңызды айтыңызшы, ұлттық құрамамызды тек қана қазақтың қара домалақ балаларымен ғана жасақтайтын мезгіл қашан туады? Қазақ футболы деген кезде қазақтың 11 баласы тұрса деймін ана жерде. Қазіргі кезде ұлттық командада 60-70% өзімізді балдар ойнайды. Келешекте, енді көп болса бір 7 жыл, 10 жылдан кейін сіздің жаңағы арманыңыз жетеді деген мен ойдамын. Айтқаныңыз келсін. Айтқаныңыз келсін. Бірақ, Нұрке, балдардың өзіне байланысты. Футболшылардың, қазақтың балдарының өздеріне байланысты. Қазақтың балдары енді сәл өсіп қалса, жаңағы аздап жаттығу жағын, енді аздап мен-мендігі болып кетеді. Соған өздері жаңағы көңіл бөлсе, жаттығу кезінде көңіл бөлсе. Ол ұлттық мінез ба? Енді ол ұлттық. Шалқайы ұлттық мінез ба? Енді ол ұлттық мінез емес. Жоғалда ол кішкене тәуір бола бастаса, қалтасы қалыңдай ма? Екі жағы да бар. Футболда бүгінгі күні Қазақстанда футболшылар өте ақшаны көп алады. Солай ма? Солай, иә. Енді уақытсы келетін шығар. Жақсы ойнау үшін қаржылай көмек көрсетудің басқа бір әдіс тәсілдерін ойлап табу керек емес па? Мысалы, мен қалай да жақсы ойнасам, мен адамды көбірек ақша табам ау дейтін бір әдістер, тәсілдер керек емес па? Соған келе жатыр. Өзіміздің қазақтың балдары келе жатыр соған. Мен неге ала жігіттен кеммін деп? Неге мен одан артық емеспін деп? Менің сұрағым тағы да түсінбей қалдыңыз. Біз кез келген футболшыны стимул жасайтын тәртіп, тәсіл енгізуіміз керек емес па? Ол қазір егізген, қазір бар ондай. Бар ма? Бар ондай, бар. Әр клубта, әр командада бар. Әр командада бөлек-бөлек, ортақ ештеңе жоқ? Жоқ, ортақ жоқ. Әр команданың өзінің жаңағы облысын берген бюджеті бар. Ол бюджет бір облыста өзінің жағдайына байланысты аздау, бір облыста көптеу емес па? Бірдей ма? Жоқ, бірдей емес. Әр облыс әртүрлі. Көптеу болады. Облыстың әкімі қалай жаңағы көзқарасы спортқа, футболға деген көбірек. Кімнің көзқарасы не болса, аздап төмендеу. Мысалы, мен айтайын сізге. Ана төмендегі ойнап жүрген жақсы ойыншы, ана көптеу төлейтін жаққа кетіп қалмай ма? Мысалы, бізде кейбір командалар бар. Бюджеттері 6-8 миллиард. Соның ішінде жаңағы академия, жас балдардың жаңағы сабағы, интернаты соған кіріп отырады. Жеке басыңызға байланысты бір сұрақ қойсам рұқсат па? Айтыңыз. Сіздің шөбереңіз бар екен естідім. Иә. Yeah. Немере шөберелеріңіздің ортасында жолыңызды қуған, енді балаларыңыз, қыздарыңыз енді үйде қойған жоқ шығар. Немерелеріңіздің арасында ондай адамдар? Менде ол шөбере жаңағы Альфаис.
Құда қалса 4-ке келеді. Үміттің бәрі сонда ма? Иә, екіншісі қыз бала, Латифа дейтін. Енді мына қазіргі шөберенің жылдамдығы, ата топста деген қимылы маған ұнайды. Құда қаласа содан шықса, нұр үстіне нұр болады нұреке. Ұрпақтан артық іштеңе жоқ қазаққа. Мен сізге тағы да бір алшыны қойдым. Қазақтың белгілі спорт журналисі Несіп Жүнісбаев деген замандасыңыз бар. Иә. Сол жігіт уақытында бір намыс деген команда құрды. Сол туралы пікіріңіз қалай? Сол намысқа көзқарас дұрыс болмай қалған жоқ па? Несіп, енді екеуміз доспыз ғой, құрдаспыз. Бірге жүріп облыстарға араладыңыздар. Іріктеп жүріп намыс клубын құрдық. Мен оған өте көп көмек бердім. Бірақ Несіптің өзі жүргізіп отырды. Іріктеуді де біз Несіппен бірге барып жүрдік. Команда Несіп біздің Қазақстан чемпионатында біріншілігі де ойнады. Тек қана қазақтың балдары. Ары қарай енді демеушілер болмады. Үкімет оған ақша бөлген жоқ. Облыс оған ақша бөлген жоқ. Себебі Несіп өзінің жаңағы қаражатымен, өзінің жаңағы тапқан демеушілерінің арқасында. Yeah. Мен оның қалай жүргізгенінен хабарым бар. Несіппен жақсы араласамыз, доспыз. Менің сұрап отырғаным оның жұмысына араласқаныңыз, бірге жүргендігіңіз емес. Біздің ұлттық намыс дейтін болатын болсақ, жаңа намыс командасын қолдап кететін демеушілер тек қана демеушілер емес. Үкіметті оған қолдамады. Ұлттық көзқарас, мемлекеттік көзқарастың болмағандығына қарнымашып отырғандығын айтамын да. Ол мен оны білемін, араластым. Несіпке рахмет. 5 жыл болса да сол намыс командасын құрды. Сол намыс команданың ойыншылары қазір әр клубта басшы болып отыр. Ал керек болса. Нәтиже керемет. Бірақ қолдау болмады. Өкінішті. Бізде футболда не ғой? Бүгін ай жарық, ертен күні ай бұлттанның арасы кіріп кетеді. Мұны кішкене ашыңқырап түсіндіріңізші? Футболда барлығы қаражатқа байланысты болады. Жоқ, футболда ғана емес қой ол, барлық жерде ғой. Жоқ, футбол ерекше, өзгеше. Футболда енді себебі жаңағы легалер деп айтып тұрмыз ғой. Соларға көбірек жаңағы қаражат кетіп қалады. Жақын арадағы жоспарыңыз қандай? Қазіргі кезде мен де Қайрат футбол клубында қызмет жасаймын. Жас футболшылармен шұғылданамыз. Бүгінгі күні Алматы қаласында көптеген жаңағы филиалдар аштық. Қайрат футбол клубының филиалдары бар, академиялары бар. Солармен бірге жаңағы жас футболшыларды бірге. Солар филиалдардың бәрінің ортасынан жаңағы таңдау деген дүние болады ғой деймін. Таңдау деген ол болады, ерекше таңдап аламыз. Қол жинаған ғой. Иә, қол жинаған. Ол жағы өте бір жақсы. Қызық болсын. Сахнада мылтық ілулі тұрса, ол атылу керек деген бір жақсы дүние бар. Иә. Ортамызда доп тұрғаннан кейін мен сізге бір өтініш жасайын. Соғайын сізге мен. Жоқ, қарсы емес. Формада емеспіз, ұстайық. Мен де формада емеспін. Кәдеке көріңізші, кәдеке ендіше. Ұстап көріңіз. Ады. Егер сізбен бірге футбол ойнасам, сізге доп соғып жібере қауым бар екен. Мен сізге үлкен рахмет айтам. Қайда жүрсеңіз де, асығыңыз алысынан түссін. Бізге уақыт бөліп келгеніңізге, елдің алдында сұрақтарға жауап бергеніңізге үлкен алғыс сізге. Сізге де рахмет. Сіз Нұр тілеуде болдыңыз.